Ирак астанасы Бағдаттың маңында жойқын жарылыс болып, 5 адам мерт болды, тағы 11 адамды жаралаған оқиға қаладан 60 шақырым жерде орналасқан Әл-Халис елді мекенінде болып отыр. Қолда бар мәліметтерге қарағанда бомбаға толы көлік жергілікті дәрігердің үйінің жанында жарылған. Ланкестік әрекетке байланысты жауапкершілікті Ирак және Ливанттың ланкестік тобы өз мойнына алды. Оңтүстік Корея астанасы Сеулде жұмысшылар жаппай ереуілге шықты. Бұл наразылық шарасына 5000 адам қатысуда. Олар үкіметтен жұмыс жағдайын жақсартуды талап етіп жатыр. Ереуілге осы елдегі ең ірі одақтардың бірі саналатын Корея кәсіподақтары конфедерациясы мұрындық болған. Белсенділер президент Пак Кын Хе үкіметтен тарату қажет деп ұрандатты. Ал мемлекет басшысы құрылымдық реформалар экономикалық өрлеу үшін керек дегенді алға тартады. Наразылық акциясы өтіп жатқан маңдағы негізгі жолдар жабық тұр. Осының кесірінен шаһарда үлкен көлік кептелісі пайда болды. Пак Кын Хе үкіметі жұмысшыларды жұмыстан босатуды жеңілдететін еңбек саясатын жүргізіп жатыр. Бұл саясат жалақы көлемін қысқартып, уақытша жұмыс істейтіндер қатарын арттыруды көздейді. Сондықтан біздің федерация мүшелері жаппай ереуілге шығуға шақыруда. Біз еңбек нарығындағы теріс реформаларға қарсы тұрып, бір сағатқа төленетін төменгі еңбекақы көлемін 10 000 вонға көтеруді талап етеміз.